Кешарах, тигели ферде, хортн джангалахтара, студия Дарья Шуни, Жанде Бунга Хаварм за Курютнирингс. Новоникольская елдемекенде төтенше жағдай орын алды. Шаруа қожалығында өрт шығып, жүзге жуық шошқа мен торай тірідей жанып кетті. Саумалкөлде апаттық жағдайдағы жылу желдер ауыстырылуда. 80 жылдан бері жаңартылмаған құбырларды толық алмастыруға 450 миллион теңге бөлініп отыр. Ұлттық бірыңғай тестілеуден 177 солтүстік қазақстандық түлек шекті 50 пайды жинай алмады. Өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз брифингінде мемлекеттік емтиханның қорытындысы жарияланды. Биыл қаңтар-мамырда солтүстік Қазақстан облысының Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен өзара саудасы 152,2 миллион ақш долларын құрады. Бұл 2016 жылғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 52% артық. Соның ішінде импорт 133 миллион, экспорт 18 миллион ақш долларын құрады. Өңірімізде көбінесе мал және өсімдік өнімдері, дайын азық-түлік тауарлары, металдар және олардан жасалған бұйымдар экспортталған. Тауар айналымда Ресей, Беларусь және Қырғызстан мемлекеттері белсенді. Ағымдағы жылдың соңғы 5 айында солтүстік Қазақстан облысының сыртқа сауда айналымы 230 миллион ақш долларына жеткен. Биыл Айыртау аудандағы облыстық маңыздағы жолдардың күтіміне 1 миллиард 180 миллион теңге бөлінді. Аудандағы жолдарды жөндеу жұмыстары көктемде басталып кеткен. Оған қоса республикалық маңызға ие бағыттың 36 шақырымы жөнделуде. Бұл үшін ел қазынасынан жеке қаражат қарастырылған. Аудандық маңыздағы жолдарда ретке келтіріліп жатыр. Әріптесім Ақбөпе Тәңірберген жалғасын. Бұл Еленовка, Арықбалық, Чистополе, Есіл бағыты. Айыртау ауданындағы облыстық дәрежедегі жолдың 15 шақырымына орта жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бұл үшін өңір бюджетінен 550 миллион теңге қарастырылыпты. Учаскедегі жұмыстарға Дорсервис, Көкшетау, қосалқы мердігерлігі жауапты. Қазір ресайклеу жұмыстарын бітіруге жақын, кейін жолға толығымен асфальт төсейді. Жұмысты бастағанбыз сол 25 майда бастағанбыз. Енді график бойынша 9 сентябрьде бітіру керек жұмыс, бәрі жұмыстарды. Бәрі осы жерден бастап, мынау граница бар Ақмола облысының, соған шейін 15 шақырым. Осы деңге міне қазір халық ретке келтірген, асфальт саламыз, саламыз 5 сантиметр. 10 техника, 18 адам, 6 рабочий, 2 руководитель. Сонымен 18 адам істеп жатырмыз. Биыл облыстық маңыздағы жолдардың күтіміне 1 миллиард 180 миллион теңгеден артық қаражат бөлінді. Оның 131 миллионы жүзеге асырылған. Мәселен, Арықбалық Саумалкөл бағытындағы 8 километр жолдың орташа жөндеуі жақында аяқталыпты. Бұдан бөлек, биыл аудан аумағында орналасқан республикалық жолдардың 36 шақырымы жөнделеді. Республикалық жолдардың күтіміне ел қазынасынан 98 миллион 900 мың теңге бөлінді. Бұл қаражатқа қазір Қарасай Батыр мемориалының кіреберісі және Көкшетау Рузаевка бағытындағы жолдарға ағымдағы жөндеу және шұңқырларды жамау жұмыстары жүріп жатыр. Биыл Айыртаудағы аудандық маңызға ие жолдардың жөндеуіне бөлінген қаржыда жылдағыдан көп артық. 134 миллион 800 мың теңгеге ауылдық жерлердің жолдары қалыпқа келтіріліп жатыр. Мысалы, қазір Лабанова, Саумалкөл, Петропавл тас жолының шұрық тесігі жамалуда. Жалпы Айыртау аудандағы жолдар 1100 километр шақырымды құрайды. Оның 106 километрі республикалық маңыздағы, 314-і облыстық, қалғаны аудандық дәрежедегі жолдар. Аудан басшылығы сәуір айында басталған барлық жөндеу жұмыстары жыл соңына дейін толық аяқталады деп сендіріп отыр. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Бесен бүгіні кешкілік тайынша ауданда ірі өрт оқиғасы болды. Қызыл жалын Мериан серіктесігінің шошқа өсіру кешеніне залалын тегізді. Төтенше жағдай салдарынан нысанның 30% от қаруанып, 120-дан аса мегежіндер мен торайлар қырылыпты. Төтенше жағдай кеше кешкілік болды. Новоивановка селосындағы шошқа өсіру кешені отқа орынды деген хабар тайынша аудандық өрт сөндіру бөліміне 18-39 минутта түсіпті. Бұл ақпарды ести сала мамандар оқиға орнына дереу жеткен. Олар тілсіз жолмен 2 сағаттан аса күресіпті. Өрт сөндірушілер оқиға орнына жеткенде Мериан серіктестігінің шошқа өсіру кешенінің бірінші корпусы жанып жатқан. Олар бірден тілсіз жауды ауыздықтауға кіріседі. Іске 30-дан аса адам мен 9 бірлік техника жұмылдырылды. Өрт келтірген шығында аз емес. Қызыл жалынның салдарынан және иіс түюден 120-дан аса мегежінмен торай қырылды. От шарпыған аумақ 3600 шаршы метрді құрайды.
Өрт нысан ішіндегі сымдардың қысқа тұйықталуынан тұтанды деген болжам бар. Қазір оқиға орында комиссия мүшелері тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қызметкерлер жалпы шығын көлемін жақын арада анықтамақ. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары өрт шыққаны туралы хабар кеш түсті деп отыр. Ақпарат ертерек жеткен жағдайда отты бірден ауыздықтауға болар еді дейді. Өртті бірінші болып күзетші байқаған, кейін ол директорға хабарласқан. Серіктестік башысы электрикке қоңырау шалыпты. Ақыры біраздан соң директордың өзі өрт сөндіру бөліміне телефон соғады. Осы уақыт ішінде от көп аумаққа шарпы білгірген. Мамандарға бірден ақпарат түссе, өртті көпке созбай сөндірер еді. Жалпы жыл басынан өңірде 391 өрт оқиғасы орын алған. Оның 130-ы Петропавл қаласында тіркеліп отыр. Қызыл жалын салдарынан 10 адам қаза тапты. Оның 2-і бала. Тағы тілсіз жаудан 55 миллион теңгеден аса материалдық шығын келген. Байболат Бектемірұлы, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Сотқарлықтың салдары жазаға кеп соқты. Жуырда полицейлердің құрығына 18 жастағы Мамлют ауданының тұрғыны түсті. Бозбала қоғамдық тәртіпті бұзған үшін 7 тәулікке әкімшілік қамау қалынды. Толығырақ облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі әзірлеген бейнематериалда. 18 жастағы Мамлютка қаласының тұрғыны үшін ол күн ұзақ уақытқа есте қалмақ. Масан күйді азамат өз жолдастарымен аудан орталығында орналасқан достық саябағындағы сахнаның еденін сындыра бастаған. Оны байқап қалған тәртіп сақшылары бұзақыны тоқтатып құрықтаған. Бұл әрекет үшін тұрғын әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Мамлют ауданының сотының қаулысымен осы азамат Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзу кодексінің 434-ші бабы бойынша жауапқа тартылып, 7 суткеге сотталды. Мамлютка қаласы әкімдігіне келтірілген шығыны қайтарылды. Жас азамат өзінің іс-әрекетін полиция қызметкерлеріне түсіндіре алмады. Признаю свою вину. Раскаиваюсь. Бұндай бұзақылықтар өңірде бұған дейін де орын алған дейді тәртіп сақшылары. Облыс орталығында бұзақылар вокзал маңында орналасқан мерекелік композицияны сындырып кеткен болатын. Эльмира Садуақасова, облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Ал Петропавл қалалық ішкі істер басқармасының полицейлері аз уақыт ішінде жүк көліктерінен аккумуляторды ұрлау фактілерін ашты. Бұған дейін тәртіп сақшыларына түнгі уақытта бірнеше жүк көлігінен аталмыш құрылғының жоғалғаны туралы хабар келіп түскен. Көп кешікпей күдіктілер қолға түсті. Сезіктілер ұрлаған автокөлік бөлшектерін сатып үлгермепті. Нәтижесінде тәртіп сақшылары 15 мыңға сатылған 5 аккумуляторды қайтарды. Жасалған қылмыс үшін сыбайластар 5 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Были заключены двое мужчин. Қылмыстық іске қатысы бар деген күдікпен 35 және 39 жастағы екі ер адам ұсталды. Екеуі де Петропавл қаласының тұрғындары. Бұған дейін де қылмыстың осы түрі бойынша сотталған. Өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз брифингінде мемлекеттік емтиханның қорытындысы жарияланды. Ұлттық бірыңғай тестілеуде 140 балдың 100-ден артығын 253 солтүстік қазақстандық мектеп бітіруші түлек жинапты. Ал 177-сі 11 жыл бойы алған білімдерін дәлелдей алмаған. Бұл ұлттық бірыңғай тестілеуге мектепте тәмамдаған түлектердің 60%, немесе 3614 солтүстік қазақстандық қатысты. Облыс бойынша орташа балл 70-ті құрады. Жоғары көрсеткіш бойынша үздік үштіктен Петропавл қаласы, Ғабит Мүсірепов, Уәлиханов аудандары көрінді. Бұл дегеніміз біз үшін әрине жалпы аудан мен қала арасындағы қала мектептер арасындағы айырмашылықтың азайып келе жатқанын көрсетеді. Сонымен бірге айта кету керек, біздің облыста ең жоғарғы балды Нұрсейф Нұрсан Айдарович Валеев алды. Бірінші лицейдің түлегі 134 балл, ең төменгі балл 26 балды құрады. Жалпы осы шекті түлек шекті деңгейді ала алмады. 50 балды ала алмай қалды. Шекті балды жинай алмағандарға екінші мүмкіндік беріледі. Олар тамыздың 1 мен 8 аралығында құжат тапсырып, сол айдың 19 мен 24 аралығында қайтадан ақылы түрде тестілеуден өте алады. Бірақ мемлекеттік грантқа үміт арта алмайды. Ал маусым айында ұлттық бірыңғай тестілеуде ең жоғары нәтиже көрсеткендері тегін оқиды. Биыл отандық жоғары оқу орындарына 39 мың грант бөлінген. Оның ішінде ең көп бөлініп отқаны 11 мыңнан астам грант техникалық ғылымдар саласына. Одан кейін педагогикалық мамандықтарға, білім бағытындағы мамандықтарға 6 мыңнан астам грант, сонымен бірге ауыл шаруашылық мамандықтарына үлкен, өте үлкен көлемде гранттар бөлініп отыр. Сондықтан біз түлектерді осы мамандықтарға қарай бет бұруға шақырамыз. Шілденің 20-сы өткен жылы мектеп бітірушілер мен колледж түлектері кешенді тестіні тапсырыпты. Оның да талаптары өзгергендігін айта кеткен жөн.
Былтырғы жылы мектеп колледж түлектерінің өзі мектеп пәндері бойынша тапсырған болатын болса, биылғы жылы колледж түлектері өздерінің бағыттары бойынша екі пәннен тапсырды. Өздерінің мамандық бағыттары бойынша бейіндік пәндерден тапсырды. Ал былтырғы басқа жылдардағы мектеп түлектері және басқа елдердің азаматтары 5 пән бойынша тапсырды. Ұлттық бірыңғай тестілеу дегендей, оның ішінде математикалық сауаттылық, оқу сауаттылығы, Қазақстан тарихы және екі таңдаған бағыты бойынша бейіндік пәндер. Кешенді тесттен жоғары ұпай алғандар мемлекеттік грантқа үміт арта алады. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Бүгін Экспоның 42-ші күні. Ауқымды шарада Грекияның ұлттық күні аталып өтілді. Көпшілік назарына мәдени ойын-сауық бағдарламасы ұсынылды. Сол күні халықаралық көрме қалашығында Соломон аралдарының тұрғындарда өнерлерін жұртшылыққа паш етті. Форумда жұмыс тобы болашақ энергиясын Қазақстанда енгізу жөнінде ұсыныс жасады. Экспо 2017 көрмесін күніне 40 мыңға жуық адам тамашылайды. Энергияның баламалы түрлерін тиімді пайдалану бағытындағы тың жобалар ұсынылған халықаралық шараға деген қызығушылық күн санап артуда. Елордадағы елеулі көрмені аралап қайтқандардың ішінде солтүстік қазақстандықтардың да қатары қалың. Жерлестеріміздің алған әсері жайлы келесі бейнематериалымызда. 115 мемлекет, 22 халықаралық ұйым мен бірегей жобалар. Бұның барлығын алдағы уақытта біздің қала тұрғындары тамашаламақ. Қазір олар жеке заттарын жинап автобус алдына жиылуда. Болашақта жүзеге асыруға болатын біздің жетістіктерімізді көргім келеді. Көршілес Ресей Федерациясы павильоны мен Қазақстан тығыз қарым-қатынас орнатқан өзге де елдердің нысандарын араламақпын. Техникалық маман иесі, темір жол қызметкері ретінде мені Қазақстанның осы саладағы мүмкіншіліктері қызықтырады. Барлығы орындарына жайғасты. 5 сағат жолдан кейін елордасы өзінің жаңа қонақтарын қарсы алмақ. Қазақстан, Германия, Корея, Қытай өз елдеріндегі жасыл энергия саласындағы тың идеялар мен жаңашыл жобалармен таныстырады. Илдар Құрмашев экспо көрмесін өз көзімен көрген адам. Оны шараның ауқымдылығы таңдай қақтырыпты. Азамат павильондардың барлығын дерлік аралап шыққан. Ондағы мемлекет өкілдерімен бірлесіп энергия көзін жинап, өз қолымызбен өндірдік дейді қала тұрғыны. Әрбір мемлекет жасыл энергия саласына өздерінің бейімдеріне қарай басымдылық береді. Бір ел жер күн энергиясына мән берсе, енді бірін судың көтерілуі мен қайтуынан алынатын қуат қызықтырады. Ең қызықты павильон Нұр-Әлем сферасын Илдар ең соңына қалдырыпты. Бірер минут ұзын сонар кезекте тұрғаннан кейін болашақ әлемді көргендей болдым дейді. Жел қондырғылары, электрокөліктері, нысан ішінде бәрі бар. Бір қызығы заманауи технологиялар мен қондырғылар арасынан солтүстік қазақстандықтың басты назары қарапайым шөп қауыпты. Бұл жасыл шөп қайдан келген? Бірден жасанды ма екен деген ой келді. Жақынырақ келіп тіпті ұстап та көрдім. Табиғи екен. Одан кейін өсімдіктерден алынатын биоотын зертханасы орналасқан. Бұл ақпарат мені таң қалдырмай қоймады. Дамыған елдерде бұл технология жемісті жұмыс жасап келеді. Қазақстанда көп кешікпе жасыл энергетикаға ішінара көшсе нұр үстіне нұр болар еді. Себебі пайдалы қазбаларымыз үнемделеді. Бұл мәселені шешуде экспо көрмесі бізге көмек бермек. Мына бір топ студенттерде өткен аптада басты оқиғаның куәгері атаныпты. Күні бойы қыз-жігіттер түрлі павильондарды аралаған. Экспо шарасын әрбір адам тамашалауға жеттейді олар. Себебі көрмеден мол мағлұмат алуға болады. Мені адамдардың энергияны күнделікті өмірде үнемдей алатыны таң қалдырды. Бұл бөлмеден шығарда жарықты сөндіру немесе жуынғанда суды тоқтатумен шектелмейді. Мәселен, картопты жартылай суға салып пісіруге болады. Мұндай әдіспен біз тек тіршілік көзін ғана емес, газды да үнемдемек біз. Бұның барлығын Швейцария павильонынан білдік. Тағы бір қызық жағдай, сол картоп қабығын биоотын ретінде пайдалануға болады. Болашақта аталмыш технологиялар елімізде де қолданысқа енгізіледі деп үміттенемін. Көрменің ашылуы күннен бастап миллионнан астам адам түрлі елдердің мәдениетімен танысып, заманауи жобаларды көріп үлгерген. Орташа есеппен көрмеге күніне 40 мыңдай адам келуде. Ал барлық нысанның келушілер санын қосалсақ, бұл 8 миллион 800 мыңнан астамды құрайды. Ең үздік халықаралық павильондар қатарында Африка, Египет, Ресей және Жапония бар. Сондай-ақ көрме қонақтары Индия, Біріккен Араб Әмірліктері, Өзбекстан, Таиланд пен Малайзия павильондарын тамашалауға тырысады. Ал солтүстік қазақстандықтар болса Қытай, Корея мен Германия және әлбетте қазақстандық Нұр Әлемге ерекше баға беруде. Бүгінде аталмыш сфера келушілер саны бойынша көш бастап тұр.
Ақпөпе Таңырберген, Эльмира Сәдуақасова, Владимир Боровков, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Бір көргеннен ғашық болу. Шілденің бір күні Борис пен Рысқал Баяшвалардың отасқандарына 50 жыл толды. Үлгілі отбасы жарты ғасыр бойы Аққайың ауданың орталығы Смирнова селосында тұрып келеді. Үйлену тойлары осында 1967 жылы өтіпті. Баяшевтар отбасы жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Стюль басында татута төмір сүріп жатқан Баяшевтар жанұясы. Отағасы Борис Сәбитұлы 73 жаста. Саналы ғұмырының ішінде түрлі салада қажырлы еңбек еткен. Бір қызығы меңгерген мамандығы агроном болса да, бұл салада кәсіп қылмаған. Саясат қарласы башлық қызметтерде істеген. Ең әуелі 3 жыл отан алдындағы борышын өтеп келіп, аудандық комитетте еңбек етуді бастапты. Компартияда істедім, нұсқаушы болып, одан бастап, одан Ленин совхозына парторг болдым, партия школды бітірдім. Апком партияда жұмыс істедім, сондай-сондай сәтпен көтеріліп, екінші қатшы болдым өзімнің осы ауданымда. Одан райсполкомды басқардым. Қария аудан әкімінің орынбасары қызметін атқарып, 2007 жылы құрметті еңбек демалысына шығыпты. Бүгінде зейнеткер аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы. Борис Баяшев пен Рысқал Баяшеваның отау құрғандарына биыл тура 50 жыл толды. 1967 жылдың 17 маусымда бүкіл ауылға дүркіретіп той жасаған екен. Үйлену тойы өтсе де жас жұбайлар неке қию туралы куәліктерін тек шілденің бір күні алыпты. Үш бала тауып берді бұл кісі маған. Көптен көп рахмат. Айтамын міне жар жолдасыма. Енді мінекей бүгін күні ойланып бұлай нетсек, 50 жыл тұрып қаппыз. Тәуба міне балаларымнан немере көріп атырым. Отанасы Рысқал Баяшева жуырда 70 жасқа толыпты. Туған жері киелі Көкшетау. Тағдыр қосып екі жас сол қалада өткен бір мерекелік кеште танысыпты. Сол кезде 20 жастағы Рысқал Баяшева тепсе темір үзетін 23-ке енді аяқ басқан Борис Сәбитұлына бір көргеннен ғашық болыпты. Отағасы серілік танытып бір-екі рет ғашықтық хаттарын жазыпты. Ойымызда ештеңе жоқ, бір қонақта таныстық, сол қонақта танысқаннан сол 20-15 күннің арасында уже біз қосылдық. Бұл кісіге деген махаббатым мол. Қос ғашық 50 жыл бойы өмірдің қызығы мен шыжығына батыпты. Отағасы Борис Баяшевті жұмыс бабы мен түрлі мекемелерге, тіпті басқа қалаларға да бірнеше мәрте ауыстырып отырған. Нәтижесінде жас жұбайлар 17 рет көшіп үлгеріпті. Бүгінде Баяшевтар жанұясы бақытты отбасы. Борис Сәбитұлы мен Рысқал Баяшева қыздарын қияға, ұлдарын ұяға қондырған. Екі қызы мен үлкен ұлынан 9 немеремен жиын сүйіп отыр. Олар жазда әрдайым ата әжесінің үйіне келіп тұрады. Я очень люблю приезжать к Мен атам мен әжемнің үйіне келгенді ұнатамын. Біз мұнда ойнаймыз, көмектесіп жұмыс істейміз, демаламыз. Ата әжемнің барына қуаныштымын. Енді алдағы жексенбіде Баяшевтар отбасы алтын тойларын дүркіретіп атап өтпек. Бұндай бақыт барлығына да бұйырсын дейді олар. Риат Шони, Жылысбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Халықтық мәдениетті жаңғырту. Туған жер бағдарламасының аясында 19 шілде күні Жамбыл ауданының Престов селосында фольклордық топонимикалық экспедиция жұмысын бастады. Фольклорды зерттеу, ұмыт болған ғұрыптарды жандандыру және тарихи жәдігерлерді жинастыру бұл жобаның басты мақсаттары. Көненің көзі болып жүрген аға буын өкілдерімен өрбіген әңгімені экспедиция мүшелері бейнекамераға жазбақ. Жоба аясында өлкетанушылар, тарихшылар, мұғалімдер мен кітапханашылардан құралған екі топ жұмыс жасайды. Тарихи маңызы бар саяхат Преснов, Благ Вещенко, Сәбит, Жаңажол, Майбалы, Қайтуар, Қарақамыш және басқа да біршама ел мекендерді қамтымақ. Мұражайға сыйлық акциясы аясында жергілікті музей сөрелерін бірнеше көне жәдігерлермен толықтыру көзделген. Экспедиция қараша айына дейін жалғасады. Бұл еміз есте қалған көне мәдениетіміз бен салт-дәстүрімізді сақтауға үгіттейтін керемет жоба. Ауданымызда 3000-ға жуық аға буын өкілі бар. Көбі тыл ардагерлері. Кезінде елімізді ауданымызды дамытудың басы қасында жүрген бұл азаматтар тұнып тұрған тарих. Қажетті ақпаратты осы кісілермен әңгімелесу арқылы жинамақпыз. Петропавлда жасөспірімдер арасында жазғы биатлоннан ел чемпионаты бастау алды. Додаға еліміздің түкпір-түкпірінен келген 160-тан аса спортшы қатыспақ. Бүгін сайыстың салтанатты ашылуы өтті. Бұл қыздар жарыс алдындағы ресми жаттығуларын өткізді. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Әр жылдың шілде айында теріскей төрінде жазғы биатлоннан ел чемпионаты ұйымдастырылады. Биылда дүбірлі доданың жолауы солтүстік Қазақстан жерінде қайта желбіреді. Сайысқа қатысу үшін дәстүрге сай еліміздің түкпір-түкпірінен жасөспірімдер келіпті. Олар бүгін сынға түспейді, тек ресми жаттығу өткізіп, жарыс жолымен танысады.
Число участников более 100. Бәсекеге 160-тан астам жасөспірім қатыспақ. Олар үш күн бойы сынға түседі. Алдымен спринттік дода өтеді, кейін жекелей және құрамалық сайыс ұйымдастырылмақ. Әр сайыста ұлдар 4-5, ал қыздар 3-4 шақырым жүгіреді. Жүгіру кезінде жастар ату межесінде нысана көздейді. Көп кешікпей спортшылардың бір сыпырасы жаттығуға кірісті. Ұл қыздар жүгіріп дене қыздырды, маңайға бой үйретті. Ал мына жерде құралайды көзге татын жастар жүр. Олар нысанды көздеп дәлдіктерін ретке келтіруде. Мергендерінің қатарында жерлесіміз Екатерина Ковалева да бар. Жасөспірім жарыстың жеңімпаз атануға ниетті. Соперники очень сильные. Қарсыластарымыз өте мықты, бізде оңай шағылар жаңғақ емеспіз. Жақсы дайындалдық, өзім жазғы биатлонмен 2 жыл айналысамын. Бұған дейін де мұндай ірі додаларға қатысып, тәжірибе жинақтадым. Енді ел чемпионатында барымды салып, бірінші орын алсам деймін. Жыл артқан сайын Қазақстанда қысқы және жазғы биатлонның деңгейі өсіп келеді. Бүгінгі таңда елімізде бұл спорт түрімен 1500-ден астам адам айналысады. Қазақстанда биатлон өте қатты дамып жатыр. Оған дәлелі соңғы жарыстарды қарасаңыздар, былтыр жазғы Кубок Азиясында бізде 10 медаль болды, 10 алтын медаль болды. Біздің Вишневский Галина деген секілді, Пантова Арина деген секілді, Савицкий Ян деген секілді болашақ спортшыларымыз қазір өте көп мында. Өткені біз тек қана қаланың спортшыларын емес, ауылдан да тартып жатырмыз. Ауылдардан да, ауылдарды өздеріңіз білесіздер, мықты-мықты спортшылар бар. Айта кетейік, Петропавлда жазғы биатлоннан ел чемпионаты ертең басталады. Сайыс шілденің 25-сі күні өз мәресіне жетпек. Байболат Бектемірұлы, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. ЕС 164-те 3 түзету мекемесінде дәстүрлі жазғы спартакада бастау алды. Спорттық шараға биыл 250-ге жуық адам қатысуда. Олар спорттың 11 түрінен жарысып, өз арасындағы мықтыны анықтамақ. Толығырақ тілшіміз жалғастырсын. Түзету мекемесінде жазасын өтеушілер үшін бүгін ерекше күн. Олар бір жыл бойы дайындалып, көптен күткен жыл сайынғы жазғы спартакиада бастау алмақ. Жалпы додаға биыл 8 команда қатысуға ниет білдіріпті. Олар бір ай көлемінде спорттың 11 түрінен өзара мықтыны анықтамақ. Бұл жазғы спартакиада соталаны арасында жыл сайын өткіміз. Бұның мақсаты сотталғандардың арасында тәртіпке дегені, тәртіп жағына. Және де мына ұйымшылдыққа, мына жаз бойымен бір жарым ай көлемі ішінде бұл әр команда, әр жасақ өзінің ұйымшылдықтарын, бір-біріне деген сенімдерін сол ұйымшылдыққа жақсы қарым-қатынасқа сол үйретеді. Алғашқы сайыс қол күресінен ұйымдастырылды. Жазасын өтеушілер бүгін арм рестлинг пен кәсіби түрде айналысатын спортшылармен бақ таластырды. Жеңіс бірде сотталғандарға бұйырса, келесіде спортшылар намысты қолдан бермеуге тырысты. Дәстүрлі жарысқа Марлен Сыбанов та қатысып жатыр. 22 жастағы азамат бұл мекемеге ұрлық жасаған үшін түскен. Жазасын 2014 жылдан бері өтеуде. Былтыр командасымен волейбол ойында бақ сынап, көңіл көншітерлік нәтижеге қол жеткізе алмаған. Бір жыл дайындықтан кейін жеңіске жететіндеріне сенімді. Спорт деген әр адамның өзіне керек зат қой. Бұл жаңа өзінің спортпен айналысқан адам өзгеше білінеді адам. Жаңа өзінің кішкене ана дене бітімі өзгеше болады жаңа. Мен өзім бостандықта енді өзім үшін жаңа кішкене айналысқан. ЕС 164-те 3 түзету мекемесінде қазіргі таңда 500-ей азамат жазасын өтеуде. Олардың тең жартысы жазғы спартакиадада өнер көрсетпек. Дода нәтижесі бойынша жеңімпаздар диплом және естелік сыйлықтармен марапатталады. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы, келер тәулік жағымды жаңалықтар әкелсін. Амандықпен жүздескенше.